Сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Видеоны көрместен бұрын каналыма тіркеліп, қоңырау шалып суретін баса кетуді ұмытпаңыздар. Каналымның дамуына өз үлестеріңізді қоса кетулеріңізді сұраймын. Көктем келіп, жердің тоңы жібіп, күллі табиғат ойына бастағанда тіршілік атаулының бәріне жан бітеді. Күннің көзі жылынғаннан ақ бала біткен далада ойнап, отбасы мен табиғатқа шығу кезеңі басталып та кеткені анық. Адамдардың табиғатқа, малдардың өріске шыққанын күтіп, жер бауырлап жататын кенелерде ойнатынын бәріміз білеміз. Аяқ асты кене шағып алса не істеу керек? Денемізден қалай аламыз? Кенеден таралатын ауру түрлерін білесіз бе? Кенеден қалай қорғану керек? Бұл туралы біріміз білсек, біріміз білмейміз. Осы және өзге де сұрақтардың жауабын білгіңіз келсе, видеоны менімен соңына дейін көріңіздер. Кене шаққан кездегі басты белгілер. Кене шаққан кезде адамның басы қатты ауырып, дене қызуы 39 градусқа дейін көтерілуі мүмкін. Тіпті дене қалтырап, теріп, өртіп қызаруы да мүмкін. Сондай-ақ бұлшық еттер ауырып, адамның тыныс алуы қиындайды. Адамның тамаққа деген тәбеті жоғалып, жиі шаршайды. Осы белгілерді байқасаңыз, тездетіп дәрігерге көрініңіз. Кене шақса не істеу керек? Дәрігерлердің айтуынша, кененің негізгі қорегі қан. Сондықтан бұл жәндіктер адамдар мен жануарлардың қан сору үшін шағады. Ол адамды шаққан кезде сілекеймен бірге қанға жұқпалы вирустар енуі мүмкін. Бұл адам өміріне өте қауіпті. Тіпті адам өліп кетуі мүмкін. Теріге енген кенені бірден алып тастау оңай емес, сондықтан дәрігердің көмегі қажет. Егер дәрігерге қаралуға мүмкіндік болмаса, теріге жабысқан қауіпті жәндікті вазелин жағып немесе өсімдік майын құю керек. 5 минуттан кейін пинцет немесе жіп ілгегінің көмегімен кенені тартып аласыз. Бірақ дәрігерлер өте сақ болуға кеңес береді. Қан сорып жатқан кененің тұмсық астынан жіңішке жіппен байлап, асықпай, кене мұртшаларын толық шығарғанға дейін ақырын тарту қажет. Егер кененің басы толық шықпай, теріде қара дақ түрінде қалып қойса, бірден дәрігерге бару керек. Қауіпті жәндікті теріден алған соң, оның орнын йодпен немесе спиртпен зарарсыздандырған жөн. Сондай-ақ қолды мұқият жуып, оны йод немесе спиртпен сүрту керек, өйткені кене қан сорған кезде оның жұқпалы вирустары денеде қалып қоюы мүмкін. Кенені денеден алған соң оны өртеп жіберген дұрыс, қайнаған суға салуға да болады. Осыдан соң адамның 3 апта бойы денсаулығына мұқият болғаны жөн. Аурудың белгілері анықталған жағдайда дәрігердің тексерілуінде болғаныңыз жөн. Кене шаққанда не істеуге болмайды? Дәрігерлер кене шаққан кезде 3 әрекетті жасамауға кеңес береді. Терідегі кенені сықпау керек, себебі кенеде қауіпті вирустар бар. Ол қолдың ашық жаралары немесе тыртықтары арқылы адамға ағзасына енуі мүмкін. Теріге жабысқан кенені жұлмау керек, өйткені оны жұлған кезде жәндіктің басы теріде қалып қояды. Салдарынан жәндіктің улы сөлі адам ағзасына тарайды. Кенені тіспен де жұлуға болмайды, қоздырғышты жұқтыру қаупі өте жоғары. Кенеден қалай қорғану керек? Дене мен киімдерді қорғайтын әртүрлі заттарды пайдалану керек. Егер ауа температурасы қолайлы болса, арқаны мойынды жауып ұстау керек. Бас киім киіп жүру керек. Шөптің үстіне отыруға, жата кетуге болмайды. Ұсақ паразиттер көрініп тұратын ашық түсті киімдерді киген дұрыс. Осы ескертулерді ескеріп, кенеден қорғанып жүрген абзал. Ендігі кезекте кенеден жұғатын ауру түрлері туралы атай кетейін. Энцефалит – кене арқылы тарайтын ми қабынуын және орталық жүйке қабынуын тудырады. Орталық жүйке жүйесін қатты зақымдайтын жедел өтетін жұқпалы ауру. Салдары – әлсіз салдану, бұлшық ет атрофиясы, дискинезия, интеллекттің төмендеуі. Кей жақтарда эпилепсия сияқты көрінуі мүмкін. Лайм ауруы – созылмалы және рецидивті ағымға бейім және көбіне тері жүйке жүйесі, тірек қимыл жүйесі және жүректің зақымдануы арқылы көрініс беретін ауру. Белгілері – кене шаққан кезде тері қызаруы пайда болады, қызылдақ біртіндеп ұлғаяды. Диаметрі 1 немесе 10 см құрайды, кейде 60 см және одан да үлкейеді. Қызба ауруы – негізгі жұқтырушы және ауру қоздырғыштардың тасымалдаушысы ол кене. Сонымен қатар жабайы және үй жануарларының арасында да ауру қоздырушы болып саналады. Белгілеріне дене қызуының кенеттен 39-40 градусқа дейін көтерілуі. Қатты бас ауруы, көздің қызаруы, мойын арқа бездерінің ауруы, лоқсу немесе құсу, іш ауруы немесе өтуі. Ал ауру одан ары дамыған кезде денеде бөртпелердің пайда болуымен көрініс береді. Кенелерге қарсы профилактикалық шаралар.
Аймақтағы кеміргіштердің пайда болуына жол бермеу. Арам шөптерді жиі тазалау және шөп шабу. Құрғақ жапырақ немесе құрғақ шөптерден құтылу. Айналаға қиыршық тасты немесе топырақ үгінділерін төгу. Видеода айтылған ақпараттар пайдалы болған болса, достарыңызбен бөлісіп, лайк басып, комментарий жаза кетуді ұмытпаңыздар.